Ассаламу алейкум, урметли телесерджилер, хаберлер вақыты, студияда мен Фатиме Сейдаметова чалышам ве шымдыки саатқа бойле малюмат. Назар Денис флотилиядан уч бронекатер Азақ денизден кечіп керечке келділер. Қырымда ең бұйық мұсылман ибадетханесінің құруджилығы девам етмекте. Қырымда экотуризм рағбетлі қазана. Қырым чеші тренклернен гуледі. Бұ ведигерлев қаларны бозым яйнымызда сейрі етіңіз. Украинада Қырым үле сынырланған районлар идарей төлеві ғайып олғаны танылды. Бұақта ярымадада Украина президентінің дайми векілі Борис Бабин белгіледі. Оның сөзлеріне көре сыныр янында ерлешкен районларда көтлевей шекілде тешкіл етілген жинай группалар пейда олды. Олар Украинаға қаршы акциялар кечеріп вазиетні бозмақ иле ұғрашалар. Назар Денис флотилиядан уч бронекатер Азақ денизден кечіп керечке келділер. Қырым көпірі яқшы қорчалана. Оны әрбір тарафтан қаравыл айлар. Бұның себебі де бар. Құмшыларының епісі боле бойық иншаат тікленгеніне қуванмайлар. Киев бірқач кере көпірні еқармыз деп қорқу зайды. Ама бізім ұқберіміздің айтқанына көре көпірде болынмақ бұттың лехавсыз. Тавсилатлар левхамызда. Здравствуйте. Вы подъезжаете к Крымскому мосту, в данный момент находитесь на пункте досмотра. Просьба подъехать к стоп-линии и пройти досмотр. Это много времени не занимает. Счастливого пути. Бу 19 километр бүгін мемлекетімізде энзияде қаравуланған сайла. Баху пунктлар кереч боғазының эки тарафында да ерлеші. Бөле түшкірівну Қырым көпірінде кечкен арабаларының арасында Р-10-сыны машина кече. На Крымском мосту была мера безопасности, положительно отношусь к ним, все хорошо. Дорога быстрая. Дорога быстрая. Бұйық дихат четел номераларға, тонировка етілген пенчерелерге ве ғайрыдан зейде юкленген машиналарға айрыла. Бұндан ғайры әрбір тарафтан көпірну Росгвардия хадимлері полислер, мақсус қызметлер ве атта далычылар харовуллайлар. Ама бөле дихат ақта эпіса әдәвчылар білмейлер. Регламентом предусмотрена остановка транспортных средств, высадка пассажиров, проход их через рамки металлоискателей. Если все в порядке, то транспорт далее следует в сторону Крымского моста для перехода на сторону Тамайны. Тек Қырым көпірінде дегіл, оның түбінде де трафик жанлана. Бұ деңіз мангусты әрбір бозып жынны тоқтатыр. Сыныржылар или катер геже күндіз акваторияны қорчалай. Қырым көпірінің кемерлері түбінде кечмектен евел әрбір гемі мұтлақа тешкіріле. Внимание очень большое к Крымскому мосту ввиду того, что очень интенсивное движение, как со стороны Черного, так и со стороны Азовского моря. Если сравнить оживленное шоссе, корабли и суда следуют, торговые суда следуют со многих стран. Бұйдаре түв меркезге көпірде, оның түбінде ве янында олайтқан әршей ақта малюмат келе. Мұнда әрбір вазиетке азырлар. 10 күн девамында атта бір хачкере машиналар тахлие етілді. Бұ айдавчыларының машина бақында яқарлық етішмегені себебінден. С данного центра управления можно осуществлять контроль также за любыми перемещениями. Продольными, поперечными арки, установлены там шок-трансмиттеры. Любые датчики отслеживают все нагрузки, поступающие на пролетное строение. Также мониторинг метеообстановки осуществляется. Скорость ветра, температура окружающего воздуха. Açılғандан соң 10 күн девамында Қырым көпірінден 125 бин араба кечті. Энсі қалда сурат низамы бозыла век кемерде тоқтавлар ола. Айдавчылар бұ ерде фоторесім чекмек үшін атта пара жезасыны төлемеге азырлар. Чоқысылар итираф әтелерге олар тек көпірні көрмек үшін бұ ерге келейлер. Дорога великолепная, ровная, шикарная. Мы мечтали по ним проехать. Просто плакали, когда ехали. Это правда. Сегодня 10 лет открытия моста. Мы решили отметить сегодня здесь. Да. Қырымға ел қысқажы, тезже, онайтлыжы ве хавсыз олды. Ама курорт мевсімінің қызғын деверінде ярымада елларында тарашлық олачақ. Вазиетні яны трассалар денештермек кереклер Краснодар, Тамань ве Кереч Ахяр. Оларны 2 елдан сон қырып битермеге вады етелер. 4 елақлы елі ки курорт шерні айланып ерлешіжек. Бүтін ярымададан кечежек Қырым көпірінден Ахярның en ғарби нұқтасына қадар тек 3 saat devamında kelip yetmek mümkün olacak. Safiye Şukurova, Millet üçün.
Сыныржылар Ахяр Сакинанден улы Ватанченко деварыне айт 32 ячы кыпалдылар. Оларның арасында арби едеклер ве патлав шейлері. Бұл ақта Қырым сыныржылар идаресінің матбуат қызметі хабер етті. Экспертиза нәтижелері бойынша 20-ден зияде патрон ату үшін келеші деп танылды. Бұл шейлер не себептен ве насыл мақсадыле сақланғаны ақта яқаланған инсан айтты ке, балалықтан мерақ етіп совет ордусы олған ерде оларны топлады. Тешкеревден сон епсі мальземелер ұқу қорчалайжы органларға теслим етілежек. Анда әркеке қаршы жинай иш ачылуы бойынша меселе чезілежек. Мадинан максималь санкциясына бинайын бұл адам 4 елға жазалықтан марум етіле біле ве 80 бенгеже пара тәйнлемесі мүмкін. Джанкой Кечув ноқтасында ақу қорчалайжылар Украина гражданандан 2 револьвер чекіп алдылар. Буақта Қырым Гумрюк қанесінің матбуат қызметі хабер етті. Гумрюкчелер қайдеткеніне көре Украина қадын гражданы Гумрюк декларациясында силахта малюмат бермеді. Верухсет еткен весіқаларыны теслим етіп оламады. Бақув девамында револьверлер тотланғаны ве оларның чоқысы қысымлары олмағаны яда чалышмағаны белі олды. Шымдыки вақытта оларны экспертизаға yoladылар. Sonra кележек әрекетлер белгіленежек. Федераль хавсызлық қызметінің хадимлері жинай тақымның фаалиетіні тоқтаттылар. Олар Қырымға этил спирт кетіріп, ел асты мал рақы ішлеп чықара әділер. Бұл оқта бүгін Қырым Жұмқұриеті вяқияр бойынша ФСБ идаресінің матбуат қызметі хабер етті. Ел асты мал рақы Ахмезжетте бір кімсе шамаған бинада япылайды. Мұнда ұқу қорчалайжылар 1300 бойлы рақы таптылар ве чекіп алдылар. Бұндан ғайры да 5000 бош жам шеше техник савутлар, насослар ве кеғыт этикеткалар тапылды. Русияде бензин фияты борден артты. Мисал үшін бір сутка ішінде 95 бензиннің фияты 1 рублеге артты. Ахмезжетте бұл яқарлық чешінің 1 литрасы 47 рубледен зияде олды. Бүгінгі күнге қадар ise оның фияты 46 рубле еді. Евелері яқыт станциялар хадимлері білдіргеніне көре ярымадамызда 95 бензин ве дизельнің палышмасы литрасы 50 рублеге жек көтірілежек. Бұнен берабер федераль монополияға қаршы дарей шандырған едіке. Қырым көпір açылған сон ярымаданын сәкенлері үшін яқыт біраз ұжуз олажақ. Қырым вице-премьері Таврида трассанын кейфиетіні 120 км сүрат вейлінде қаве филжанынен тешкерді. Бүгін Таврида елінің қысымны сына бақтым. Адет өзре ел ортосының кейфиеті машинанын капотында бір бардақ су віле тешкерілі. Мен есе сыжақ қаве филжанын да қоштым. Бір саатта 120 км сүрат еле бір тамчы біле токілмеді. Ел пек яқшы деп язды Қырымның вице-премьер назиры Виталий Нахлупин. Қырымда ең бұйық мұсылман ибадетханесінің құружилығы девам етмекте. Бүгін енді семент ішлер 90%-ға екінленді. Құружилар ечкі безетуф ішлеріне кечтілер. Мехия Слабекна инспекция или Русия Федерация Девлет Дума мебусы Руслан Бальбек зиярет етті. Құружилық мейданында іш бір вақыт тоқтамаймында бірден 2 кран ве 100-ден зияде ішчі бераберлікте 4 минаре ве жәмеде эсас бинаның баш куллесіні тіклейлер. Июль месяц. Я думаю, что минареты полностью должны быть готовы, 100%, но еще без кровли. А купол? Купол, я думаю, что не раньше конца августа. Құружилық бір вақытта эпісі объектлерде алып барыла. Әршей график бойынша. Қожаман құружилықны Қырым мұсылманларының дене идаресі ве акимиет векілерін низарет етелер. Девлет Дума мебусы Руслан Бальбек қайдетті ке құружилық 5 Русия менценатларының ярдымы илекете. Ишлер Русия Федерациясының президенті имайысы алтында девам ете. Объект мүддетте тапшырылажақ деп ишандыра мебус. Это 21 апреля 2019 года, как раз-таки день издания указа президента о мерах реабилитации репрессированных народов. Строительство мечети ведется на внебюджетные средства. 5 благотворителей – это люди разных национальностей, разных вероисповеданий. Еще раз напомню, это два из них – это мусульмане, 2 православных и 1 иудей. Жума жәминін тікленуі Қырым мұсылманлары үшін чоқ бекленілген вақия. Оның құружилығы Қырым Русия еркенына кірген сон башланды. Шымды окунь күнден дүрбірлеші векенглеші. Я не думаю, что
в Крыму в период Украины когда-либо объекты такого уровня строились вот в такие короткие сроки. Поэтому могу сказать, это в целом в Российской Федерации первый опыт, когда строительство объекта полностью ложится на плечи отечественного подрядчика. Уверен, что вот этот опыт распространим мы по всей России. Мусульмане Крыма, крымско-татарский народ с нетерпением ждал реализации данного проекта, поэтому сейчас то, что с каждым разом облик мечети меняется, видно, что строительство идет быстрыми темпами, это, конечно, радует. Кырымның ең бүйік культ иншааты 6000 адамны сығдыра білежек. Бұл ер ярым адам мусульманларының яшайышында дини ве медини аятның меркезі олajak. Султани Истакаева, Дмитрий Низовой, Миллет үшін. Город детства Серлевалы Кезлев карнавалы июньнің борынден учене қадар кечедек. Буақта бүгін Кезлев мемориетінің башы Андрей Филонов хабер етті. Более буюк бала байрамы Қырымда илкіде кечедек. Балалар үшін онлар жегленде программалар, эстафеталар, марафонлар, колонналарда юрушелі карнавалар. Оларның арасында киндермобиллер, денос чарлығы, пельванлар ве башқалар. Ана бабалар үшін де бір талай гленчелер олajak. Үч күн девамында Кезлев эфсаневи шерге чеврлежек. Мында тек бала тебесумлері ве кулькусы олajak. В чем отличие этого праздника от всех других? Ну, вы знаете, что обычно как проходят праздники с участием детей. Это дети пляшут и танцуют для кого? Для взрослых, для своих родителей из их группы, из других там танцевальных коллективов, для родителей. Мы хотим поменять вот эту концепцию, эту парадигму и сделать по-настоящему детский праздник, где взрослые делают для детей, где дети участвуют, но и дети же являются основными не только участниками, не только зрителями, но и участниками процесса. Карнавалда иштирак етмек үшін ана бабалар қайды олынмақ кереклер. Әрбір Қырым сакені істек білдірмесі мүмкін. Колонналарда юрышты иштирак етмек үшін киімлері олмалы. Лейхада иштирак ету себе дава қалған. Тавсилатлар вет етбірнің программасы 1 июня РФ адлы сайтта. Судақта турист қаядан тұшып кетті. Буақта февхуляде вазиет назерлігі хабер еті. Кеченлері ақшам алчақ қая бұрны янында 42 яшлы Нижний Новгород сакені еқылды. Бұндан сон еркек юрып оламады. Құртаржылар телефон вастасы еле зарар көрген нерде бұлынғаныны белгіледілер. Қаранлық олғаны себебінден еқылған туристіні араштырмақ қиын олды. Оны алчақ қайынан Женюби Ғарби тарафында таптылар. Мутихасыслар бұрынжы ярдым көстерділер, хастаханеге ятмаға еркек істемеді. Қырымда Мермерқобада 63 метр теренлікте симфоник концерт олып кечті. Қырым Девлет филармонияның чалғыжылары Гейден, Рахманинов, Грек ве Моцарт кібі бестекерларының эсерлеріні ижра еттілер. Қобаның авал шекіліндегі салонында акустика айрыла. Мұнда аман-аман 100% дымлық ве дайми ава реті 9 градусы жақ. Чықышлар бір саатқа яқын девам етті. Концерт тешкелечілары илкіде видеопроектор деген шайны құландылар. Чалғыжылар тек телі чалға летлеріні чалдылар, чүнкі қобада көчлі дауышлар ясақ етіле. Эшек судны ечі бақмақ деве құшның еміртасындан омлеті шамақ ве эшек үстінде кезінмек. Қырымда бойлы ерлер, яни ешіл туризм популяр олмақта. Экотуризмнің насыл чешетлер олған ақта мұқберіміз Айшы Шулакова біле. Bu küçük eşeknin adı Ramzes. Onun ecdatları Somali'den. Lakin o Bahçesaray rayonunda doğdu. Bu Rusya'da Somali ve Nubi cinslarını östürgen yekene fermadır. Uzun kulaklı hayvan üstünde manzaralı landşaftlar boyunca kezmek. Marşrutun esas kısmı eşekler üstünde Karales Vadisi'nin efsanevi sfinksler etrafında kezinti. Ekskursiya birkaç saatka süre. Turistler Mangub Dağı'nın ve eski Kermen şehrinin dülberliğini seyretebilirler. Хорошее животное, хороший воздух, хорошая вообще такая обстановка. Мне очень нравится. Sultanlarıga çevirilmek imkanı ballardan gayrı büyüklerge de berilе. Yazda uzun kulaklı hayvan 180 kiloga kadar yük көтеребіле. Kışta ise 200. Eşekni yaxşı aydaganlarga ise eşek aydavcısı şehadetnamesi berilе. Все приезжают сюда с сомнением, что ослик это упрямое, глупое животное, которое надо бить, погонять, чтобы он хотя бы двигался. А после посещения фермы у них уже немножко меняется впечатление, потому что это добрые, отзывчивые животные. И очень аккуратные. Kesintiden son gurmanlar için degustasiya olabilir. Mında her şey eşek sütünden. Süt kokteylleri ve pek faydalı penir. Mütehassıslar eminler bu hem lezzetli hem faydalı.
Бу есе Ахмежит янында ерлешкен Деве кушлар фермасы. Чөле Кырымда Африканын кичик парчасы. Мында четел дениз кушларынын насыл асыралганын көрмек мүмкін. Эмде Деве куш юмуртадан омлет ашамак имканы бар. Здесь демонстрационные экземпляры, скажем так, потому что они не несутся в условиях активного, так как люди постоянно к ним проходят, кормят, гуляют, играют. Их нужно изолировать для того, чтобы они были в покое. Тогда они производят наш основной продукт, это страусиное яйцо. Ферманын хадимлери тенбейлейлер. Балабан кушлар имканлары олганда тышлейлер. Меня зовут Остапенко Екатерина. Ешіл туризм Кырымда ел-елдан популяр олмақта. Мында тек ялы бойында ятмақ үшін келгенлерден ғайры шер давышындан века севетлерден қачқанлар раст келе. Айша Шулакова, Виталий Голубев, Миллет үшін. Кырым чеші тренклернен гуледі сапсары рапс, хырмызы хаш-хаш ве гуль-гуле гуль чечеклерім. Бақчысарай районында эфир яқ гуль чечегі дүйевме сымның қызған вақыты. Тарлаларда онлар дейінсанлар чалыша. Мұғбермі София Шукурова қоқылы гүлінің деймасына қошылды. С первыми лучами солнца сюда на плантацию 25 гектар вышли труженики села Тургеневка. С 4 часов утра, пока еще есть роса, они собирают лепестки ароматной розы. За месяц планируют собрать 50 тонн. Гулья прачықларны күн атқанда жиып башлайлар. Бу вақыт ава темес ве сувнен толу. Сатонлардан сон эфир яғы учуп кеті. Я знаю, у красотки есть сторож у крыльца. Никто не загородит дорожку молодца. Айны бөлі түрку или 33 ел девамында Вера Исаева тарлада чалыша. Ойынды тәжірибелі жүйівжі. Өзешіні сыр тұтмай 80-не яқынлашам дей. Узақ өмірінің сырыны гүлнен бағлай. Дышится тут хорошо. Вот думаешь, и не пошел, но дышится хорошо. Все, вроде бы как отдыхаешь и рвешь розочку. И вот бабка рвет руки. Вот того гимнастикой позаймется опять. Гулья прачықларының тазе чечеклерден элнен хопаралар, тәжірибелі инсанларнен берабер гүлні илк сефер жиғанлар да бар. Мұсылманлар үшін ораза тұтмақ да кедер етмей. Гүл жиывны олар памуқ жиывнен қияслайлар. В Узбекистане хлопок собирали, а здесь собираем розу. Розу приятнее. Во-первых, погода приятная, климат это. В Узбекистане же то жара, то холод был, ну, как осень уже было. Это и в морозы собирали, а здесь тепло, хорошо, прохладно. Ну и пахнет приятно, конечно. Эфир яқ гуль тек Хырымда осе. Бу Хырым күнешінен бағлы. Ярым аданын тек 100 гектарларында гуль чалылары осе. Жиылған гүллерден косметика япыла. Русейден ғайры четел мемлекетлерде де популяр. Она уникальная, потому что расположена в Крыму, под нашим солнцем, в нашей степи. Тут рядом море, вот через горку. Она впитывает в себя эти чудесные ароматы, эти солнечные лучи, и потом отдает их людям в виде эфиров. Спрос на косметику и продукцию на основе розы настолько большой, что плантации уже необходимо расширять. А заказы поступают не столько из России, но также из Казахстана, из Беларуси и даже из Китая. Мутихасысларның тахминлеріне көре гульда эки уч афта ачачақ. Айны бу вақыт Хырым ярымадасы қырмызы түслерге чеверіле. Хаш-хаш чечеклері туристлеріні первасыз қалдырмай. Энацасы чечеклерінің ачылуп вақытыны фото ресімлерде чекіп етішмектір. София Шукурова, Магомед Несторов, Миллет үшін. Шымды кілік бұ эпсі малюмат саат 21 бұчуқтай секеледе қаберлер информацион программасына Асана Бебулаев или Қачырманыз. Құрышмек үзре сағылық нен қалыныз.